Мамандық таңдау өмірдегі маңызды шешімдердің бірі. Осы орайда Жүсіпбек Аймауытовтың мамандықтың жаманы жоқ, бірақ оның кез келгеніне икемділік қажет. Бұл жай күнелту, тамақ асыраудың ғана жолы емес. Үлкен өнерді зор шеберлікті қажет ететін нәрсе деген сөзді еске түсет. Бүгінгі кейіпкеріміз Бибота Бақытжан өмірдегі жолын адаспай тапқан жан. Қаршадай қыздың сурет салуға, тігін істеріне деген икемділігі бала кезден байқалған. Дизайнер болу менің кішкентай кезімнен келе жатқан арманым. Екінші класта ИЗО сабағы басталған кезде, сурет сабағы мен өте қатты сүйдім, сүйіп қалдым осы пәнді, күнделікті барып қалдырмай сурет салып. Сол кезде мен мұғалім сұраған, сен кім болғың келеді деп. Сол кезде мен дизайнер болам деп шештім. Бірақ сол кезін өзінде дизайнердің не екенін білмейтін, қандай дизайнерлер бар, не істейді. Менің өзім туған әжем, аты Қизат, тігінші болған осы Самар ауданынан өте сондай танымал тігінші болған. Содан маған берілген шығар осы талант. Сол кезде өте қызық таныттым, қызығушылықты. Киімге, үйде стена болатын, қабырғалардың барлығын сурет салып тастайтын қыздардың, осы көйлекпен. Менде сыныптастарым келіп, маған көйлек салып берші, мен өскенде сенен міндетті түрде той көйлегіне тапсырыс беремін деп айтатын. Сол кезден басталды, қазірде менің сол арманым орындалды деп айтсам болады. Әрине оған көп уақыт кетті, ол үшін оқыдым, көптеген сәттерден өттім. Менің алғаш қадамдарым сол мектеп кезінен басталған суретке барған кездерім, содан кейін колледжге түстім, дизайн мамандығына, содан кейін оны қызыл дипломмен бітіріп академияға түстім. Сол академияға мен тіпті сабаққа бармай жұмыс істеп жүрген болатын, өзім ательем болған, сол кезде қатысып жүрген болатын. Сол өте ерте бастадым деп ойлаймын өзімнің шығармашылық жолымды, осы дизайнерлік жолымды. Кішкентай кезімде сол екінші класта мамандығымды таңдап қойғанда мамаға айттым, мама, мен дизайнер болғым келеді дегенде, әрине сен қолдаймыз деп айтқан болатын. Сол кезден қазірге дейін қолдап келе жатыр. Ол тек қана финанс жағынан емес, сонымен қатар мен ойымша әрбір кәсіпкерге, балаға кішкентай кезінен ата-анасын жағынан, отбасын жағынан өте үлкен қолдау керек эмоционалды. Саған біреу сенсе, сол кезде сен өзіне сене бастайсың. Әкем, ағам қатты қолдайды, ағам өзі кәсіпкер, өзінің үлкен строительный компаниясы бар. Сол маған көбінесе ақыл ретінде көмектеседі, көптеген осы бизнес жайлы тренингтерге барады, мені жазып қояды, сен осы жаққа бар, саған бұл міндетті түрде керек болады, осындай реклама жасау керек деп әр жақтан қолдау көрсетіп отырады. Ал мама, мен өзім сондай кішкене жай адаммын да, кішкене жайбасармын, көп ойланам, көп істеймін, ал менде мама өте сондай қаталдауда, өзі өте мейірімді жан болғанымен қатал ұстайды мені. Сен осыны тура уақытында жасауын керексің, сен оны оған дейін бітіріп қойуын керексің деп артынан итеріп тұрады, кейде қатты тұрсады, кейде қатты еркелетеді. Сондай адам өте. Отбасымның барына өте қуаныштымын, маған толығымен қолдау көрсетеді. Кейде болады, мен көңілім бір нәрсені қалып қалуы мүмкін, қолымнан шықпай қалса, мұңайып қалам, өте өсіндей, кейде депрессивті көңіл күй болады. Сол кезде мама, жоқ, сенде бәрі жақсы болады, бұл бастама, сен 23-тесің, әлі алдында әлі көп белестер бар, ешқашан мұңайма, тек қана барлығы жақсы болады, тек алға деп сондай қолдау, үлкен қолдау көрсетіп отырады. Сол үшін ол тыңбай еңбектенуінің арқасында арманына жетті. Бибота бүгінде жаста болса бас болып, бір тігін шеберханасын басқарып отыр. Мақсатыңа жету үшін ештеңеге қарамай еңбек ету керек, дейді кейіпкеріміз. Кәсіпті бастау оңай емес нәрсе, енді әр жұмыстың өзінің қиыншылықтары болады. Алғашында мен өзім кәсібімді 19 жасында бастадым. Дәріс болмаған, не қалай жасау екен, қалай топтама жасау керегін оны мен білген емеспін. Бірақ барысында уақыт өте келе бәрін үйрене бастадым. Әрине ол ең басты талпыныс керек, ізденіс керек, сұрау керек мамандардан,
мысалы басқа дизайнерлерден да кім осы жолда бір белестерге жеткен атақты адамдардан оны қарап әрінде маған анам ағам қолдау көрсетті, ақыл беріп, осы ашу керек өзінің жеке кәсіптер болғаннан кейін осында қадамдар жасау керек деп. Басында әрінде өте қатты қобалжыдым, қиыншылықтар көп болды, әсіресе қаржы жағынан. Қаржы енді адамдар алғаннан кейін жұмысқа олардың ақысы бар, ол аренда бар, оның барлығын ойластырып отыру керек. Документация, бухгалтериясы, оны тіркеу керек заңды түрде. Соның барлығы әрінде оңай емес, бірақ уақыт өте келесен барлығын үйрене бастайсын, содан кейін жеңілірек болады. Әрінде қаражат керек. Нәрседе болайым, егер де бар болса, ол жақсы, ол керісінше көмектеседі. Бірақ толығымен көп ақша оған құйып, ең басында, олар да ұтылып қалуы мүмкін. Себебі әр кәсіптің жол бастар алдында кішкенеден бастау керек. Бірте-бірте осы әр баспалдақ сайын сен үлкенге жетесің. Сондықтан мен ойымша, мен өзім кішкенеден бастадым, аздан көпке бардым. Сондықтан мен ойымша осы солай жасау керек. Кәсіпті бастар алдында қаражат әрінде көмек береді, үлкен көмек береді. Кейбір адамдар қаражатсыз бастай береді. Ол үшін әрінде ойлану керек, сен қандай жұмысқа барасын, оған не керек оның бастау үшін. Кейбір адамдар кредит алып жатады, кейбір адамдар кішкенеден бастап, үйде жасап, я, жұмысын, содан кейін үлкейе береді. Менде қаражаттық көмек болды, бірақ соншалықты үлкен деп айта алмаймын. Менің маған көмектесті осы алғаш тұңғыш машинкамды алуға, тұңғыш тігіншім және осы жалға алмадым мен өзімнің орным болды ателье ретінде. Кәсіпкердің жолы қиын жол, сондықтан ең басы әр кәсіпкерге керек қасиет ол еңбекқорлық шығар, мен ойымша. Еңбекқорлық, талпыныс, ізденіс, жан-жақты болу, себебі тек қана бір саламен жүрмеу керек, оған да маркетинг керек, оған да бухгалтерия сияқты басқа да білім керек. Сондықтан ең басты әрінде білім алу, білім және де еш нәрседен қорықпау, алға басу керек, бір қиыншылықтардан қорықпау керек, себебі қиыншылық болып тұратын зат, онсыз еш қалай жете алмайсың бір жетістіктерге. Оларды өткеннен кейін сенің күшейе бастайсың, сенің көзқарасың өзгереді, белгілі бір опыт аласың, я, дәріс аласың, оның барлығы керек зат. Ең бастысы сол еңбекқорлық деп ойлаймын. Әрінде ол жастар осы жас кезінен бастап оқу жүрген кезінде, мысалға университетте студенттер сол кезден бастап ойлану керек болашақ жайлы. Одан жай қыдырып, уақыт өткізіп жүрмей, жоспар қою керек болашаққа деген. Сен 10 жылдан кейін кім болғың келеді, кім боласың, ол жайлы ертерек ойлану керек. Сол кезде сен жоспар қойғанда алдына бірте-бірте соған жете бастайсың. Ал егер де сенде ешқандай жоспар болмаса, осы бір күнмен өмір сүрсең, уақыт өте келе, уақыт тез өтетін нәрсе, ой өтіп кетті осы уақыт, еш нәрсеге мұңаймау үшін уақыт өткеннен кейін. Алдын ала барлығын жоспарлап, сол жоспарды мақсатқа айналдырып, соған жету керек. Сол кезде сен бақытты адам боласың. Және де жастарға кеңесім ол өзіне ұнайтын мамандыққа оқуға түсу. Қазірде бұл сондай бір проблема болып саналады. Ата-аналарын, балаларын жібермейді осы сүйген мамандығына. Басқа оқисың дегенде. Уақыт өте келе, содан кейін олар түсінеді. Ондай жұмыспен айналысқысы келмейтініне, содан кейін сол жұмысты тастап, басқа жұмысқа көшеді, соң қайтадан сол ізденіс басталады. Сондықтан балаларын өзінің несіне, талантына қарау керек. Нені сүйеді, қандай іспен айналысқысы келеді және соны бірте-бірте соны үлкейту керек. Әртүрлі кружоктарға апарып, сол білім орталығына беріп. Ең бастысы бақытты адам ол
өзінің сүйіктісімен айналысатын адам. Елде айтатында екі нәрседен шатаспау керек. Ол бірінші жары таңдаудан, екінші ол сүйікті ісіңді, жұмысыңды таңдаудан. Сол кезде адам толығымен бақытты болады. Ол адам бақытты болу үшін ол алдын ала ойлану керек, жас кезінен бастап. Сондықтан босқа уақыт өткізбей, жоспар құрып отыру керек. Болашаққа деген. Мен осы дизайнер болам деп шешкен кезде эскиздерді сала бастаған 4-5 класстан бұл мен суреттерім сол түсірім болады деп алып келдім іздеп қорапта, ар жақта жатқан шкафтарда. Қазір қарасам бір түрлі, білесің қарап, пропорциясы жоқ сол кезде. Білмейтін қалай салу керек, бірақ сол кезде өзімді сондай маман деп санайтын, мен күшті саламын деп маған барлығы вау-вау дегенде. Қазірде енді жақсырақ салам, суретті, живопис, рисунокты үйренгеннен кейін қабілетім жақсарды. Қазірде міне осындай эскиздерді салам, осындай. Бұл эскиздерді бергенде саласың да, бұрын конструкторға бересің, көбінесе топтама жасар алдында эскиз саласың, әдемілеп. Осындай эскиздер, жапсыр қоясын матаны шатастырмау үшін. Бұл клиенттер бірнеше кейінге тапсырыс бергенде осылай жасайсын, салып көрсетесін, олар таңдайды. Жақсы сурет салам, тіпті портретті де салам, соның адамдарын суреттерін, живопис. Кейім жасар алында мен арқышын. Шабыттанам белгілі бір нәрседен. Мысалға, қазірде мен футболканы көрсем, қалай жасауын. Сол футболканы жасар алдында қандай сөз, қандай принт болатын мен алдын ала ойластырам. Мысалға, қазірде менде неге, жолыңнан тайма, бес нәрседен қашық бол, ерекшеден сияқты сөздер көп қолданылады, және де ол қазір сұранысқа өте жоғары. Сондықтан ең басында сөз жазар алдында мен әрқашан да осы қазақ тілін дамыту үшін, қазақ тіліне үлес қосу үшін сондай сөздерді, нақыл сөздерді, мысалға, бес нәрседен қашық бол деген сөз, ол Абай атамыздың сондай өлеңінен алынған жолдар, ол бес нәрседен қашық бол, қазіргі жастарға деген сондай үлгі нақыл сөз ретінде жазылған, жолынан тайма деген сөз, өзінің мақсатына, өзінің арманына деген жолынан тайма деген сөз. Ол адамдар оқанда бірден оларға шабыт әкеледі. Алға деген ұмтылысты әкеледі. Сондықтан осы футболкаларды осындай сөздермен жасаудамын. Мен өте сондай қуаныштымын. Ол жастар арасында сондай үлкен сұранысқа ие болып жатқанына. Әр қаладан интернет желісі арқылы менде Алматы қаласында екі дүкенім бар, сонымен қатар Астана қаласында дүкенім бар. Барлық жерден осы футболкаларға сұраныс көбейіп келе жатыр күннен күнге. Сонымен қатар мен осы футболкалар басқа киімдерді де жасағанда алдын ала түсін трендтерді қарап отырамын. Мысалға, неге деген футболка осы күлгін, ашық күлгін түсте жасалған тігілген осы матадан. Бұл осы маусымда 2017 жылы трендте, сәнде. Сондықтан осы цветті, осы түсті қолдандым. Қазірде мен осы неге футболкасын қалай туындағын көрсетем. Басыма ой келгенде, басында эскиз біріншіден саласын. Енді эскиз, футболканың эскизі барлық әлемде, бүкіл әлемде бірдей, барлық дизайнерлерде осындай стандарт болып келеді. Көбінесе осы өте сатылмалы үлгілердің бірі. Сондай тез бұл жерде техникалық эскиз деп айтса да болады. Осындай тігістерін көрсетесін, астындағы тігістерін. Міне, неге? Бұл суретті мен өзімнің конструкторыма берем. S, біз S, M, L размерінде жасаймыз көбінесе. Осы размерлерді барлығын конструкторға бересін. Және конструктор осы лекалаларды жасайды. Не, осында қағаз лекала жасайды, содан кейін матаға кеседі. Матаға кескеннен кейін тігіншілерге береді.
тігіншілер тігіп болғаннан кейін арнайы көмекшілерім бар. Олар осы пакетке салып, биботта деген ерлікті тігіп, содан кейін осы сатылымға осылай кетеді. Біз алдын ала тапсырыс береміз осындай наклейкаларға, содан кейін оны футболкаға жапсырады. Бұл осындай, мен мата таңдар алдында да өте қатты қараймын, құрамына, мысалға бұл тігілетін футболкалар Кореядан келген маталардан жасалған. Бибота өз армандаған биікке шығу үшін түрлі сынақтардан өтті. Тігін шеберханасын ашу үшін қаражат жағынан біраз қиналды. Бастапқыда өзімнің ательемді ашар алдында менде өте көп уайым болды. Қобалжыдым, қалай жасау керек, себебі менде өзім опытым болған емес. Сондықтан кішкене қиынырақ болды. Басында ательем болмаған кезде, мен дизайнер болғаныма 2 жылдай болып қалды. Басында 1,5-2 жыл бойы мен арнайы тігіншілерге үйге апарып отырадым. Үйге апарып, олар тігіп, содан кейін магазинге сататынмын. Содан кейін өзімнің осы 20 жасқа толғанда өзімнің ательемді аштым. Ол осындай кішкентай бөлме болды. Бір 10 квадрат деп айтса болады, оны мама маған берген болатын арендаға. Сол 10 квадраттың ішінде бір тігіншімен бастадым. Басында ол тігінші өзі мен білмейтін қандай тігінші алу керек екен. Сол тігінші мен жақсы жұмыс істеймін деп айтқан, бірақ өзі сондай оншада тіге алмайтын тігінші болатын. Ремонт, киім ремонтында жұмыс істеген. Маған басында қиын болды, мен нан тік деп ауылыса ойланады да, сондай өзінің үлкен шабыты болған, түге деген тікісі келген, бірақ әйтеуір бір нәрсе қылып тігетін. Мен конструкторым болмаған басында, өзімнің тәжірибем бар, өзім оқығанмын, интернеттен қарап, немесе бұрынғы лекалалардан оқыған кезде солардан алып, өзім қисық болса да, интуицияма байланысты осының бәрін қырқып, солай сататынбыз. Соның өзінде клиенттерім болатын, ұнайтын, сұраныс көп болатын, бірақ біз көп киім тіге алмадық соған байланысты. Содан кейін үлкейіп, осы үлкен ательеге көшіп, тігіншілер алдым, өзі кәсіби, өзінің жұмысының мамандары. Қазірде 4 тігіншім бар, конструкторым бар, қазірде практиканттарды алып жатырмын, оларды маған көмектесіп, оларға да осы жұмыс ретінде көрсін деп қалай жұмыс істеу керегін. Енді үлкейдеміз, қазірде құдайға шүкір жұмыс алға басып келе жатыр. Бұрынғы артқа қарағанда өте осындай күлесін, қалай тіккеніңді қисық-қисық болса да, әйтеуір бір нәрсе шығарып, бір нәрсе ойластырып, сондай жасайтынбыз барлық киімдерді. 9-шы сыныптан кейін мен Open Way деген конкурсты көрдім. Ол Қазақстан сән апталығы ұйымдастырған, сондай үлкен ТМД елдері бойынша үлкен сайыс болатын жас дизайнерлердің арасында. Және де соған қатысып, бірінші эскиздерімді жібердім, сол эскиздерді қабылдап, 200 адамның ішінде 10-дыққа кірдім финалға. Сол финалға кейін 2 үлгіні тігіп, сол финал күні өтісіндей күшті эмоцияларды өткізген болатын. Өзімнен ең алғаш рет подиумды көрдім, ең алғаш рет осындай показ ретінде өтті, соншама адамдар, көрермендер жиналды. Сол өткеннен кейін сайыс болды, бірақ ол сайыста өкінішке орай мен жүлделі орын алған жоқпын. Сол сайыс біткеннен кейін мен кішкене өте қатысылай мұңайып қалдым, көңілім түсіп, киімдер жинап жатқан кезде осы Қазақстан сән апталығының арт-директоры, осы басшысы Алексей Чен маған келіп айтты, маған сен жұмыстарың өте қатты ұнады, және мен саған грант берем деп. Ол ақысыз түрде Қазақстан сән апталығында қатысу болды. Ол маған сонда өте үлкен сонда қуаныш болды. Мен топтамамды жасай бастадым, алғаш топтамамды көрсеттім, содан кейін 3 рет Қазақстан сән апталығында қатысқан болатын. Бірінші рет қатысқанда лучший дебют болдым, маған сондай атақ берді, лучший дебют деп. Open Way-дегі жұмысының бірі менің ательемде тұр, ол менің аяқ киімім, өзім жасаған, міне, ол зеркальный аяқ киім. Осыны көргенде барлығы таң қалды, барлығы ұстап, киіп көріп,
бұл қалай жасады, бұл ішінде шын аяқ киім. Өзім киіп барғанмын сән апталығына, өзім қара киім, сол аяғыма осын киіп, бүкіл телеканалдар артымнан жүріп, мені түсіріп, сұхбат алып, сол кезде жұлдыз болдым осы аяқ киіммен. Бұл қазірде маған сондай күшті бір естелік болып қалды. Мен де осыған қарап көрсетем. Киім дизайнері болу оңай емес. Өйткені сәнді киімдер тігу үлкен шеберлік пен төзімділікті қажет етеді. Бибота Бақытжан бүгінде өз стилін қалыптастырған дизайнер. Оның бүгінгі заманға сай етіп, ұлттық нақышта тігілген киімдері үлкен сұранысқа ие. Дизайнерге еліміздің әр түкпірінен келген адамдар тапсырыс береді. Оның ішінде Димаш Құдайберген, Денис Тен, 91 сияқты белгілі өнер және спорт жұлдыздар да бар. Мен құрметтейтін дизайнерлер, олар өзінің арнайы мамандығы бар, маман болған білімі бар, сондай дизайнерлер өзінің сондай ерекше бір көзқарасы бар стильге деген, сәнге деген, және де басқа дизайнерлік батыстағы дизайнерлерден көшірмей, өзінің ойы, өзінің көзқарасы бар дизайнерлер. Соларды өте қатты құрметтеймін. Олар өкінішке орай біздің елімізде қолмен санауға болады. Мысалға мен құрметтейтін дизайнерлердің бірі ол Леонид Жеребцов, маған оның туындылары ұнайды, сонымен қатар Алексей Чен, сол сияқты көптеген дизайнерлер бар. Осы дизайнерлік жолға келген ол сондай үлкен жұмыс, нағыз дизайнер болу деген үлкен жұмыс. Ол үшін жұмыс істеу керек көп, ол үшін тігіп білу керек, пішіп білу керек, тігіп өзің білмесең де қалай ол құрастыру, осындай барлық схемаларды білу керек. Сонымен қатар қазіргі осы дизайн батыста болып жатқан трендтерді, оны барлығын қарап отыру керек. Басқа дизайнерлердің жұмыстарын қарау, мысалға мен бір ай бұрын Кореяға барып келгем, Сеул сән апталығына. Таң қалдым, өте қатты таң қалдым сондай деңгейдің бар болуына. Және де бізде көп жұмыс істеу керек сондай деңгейге жету үшін. Көрермендерінің өзі қалай киінеді, өте сәнді, сондай жарқын, бір көргенде қарап тұрған келеді. Сонымен барғанда өстіп, жан-жағыма өстіп, қарап жүрдім. Дизайнерлер өте мықты, сондықтан басқа сән апталықтарына барғанда олардың жұмысын көріп, соған талпыныс пайда болады. Сол ренде дизайнерге керек. Менде болашаққа деген жоспарларым өте көп, армандарым көп. Әрине де ең басты жоспарым осы жұмысымды, ательемді үлкейту, сапасын жоғарылату. Әрине де шетелге шыққым келеді, сән апталықтарына өзімді көрсеткім келеді. Тіпті шетелден келген адамдар арнайы келетін адамдар да бар, осы киімді алып кету үшін қашан шетелге шығасыз деген сұрақтар өте көп, бірақ қазірде мен дайындық үстіндемін оған, кішкене маған әлі дәріс алу керек, уақыт керек. Өзімді толықтай сенімді болғанда, дайын екеніме, сол кезде шетелге әрінде шығам. Әрінде ол көп магазин ашу, бүкіл республика бойынша барлық қалаларда. Ол уақытша, уақыт келер, және де оның барлығы жүзеге асады. Сонымен қатар жақын арада маған осы экспо-дан тапсырыс болған, үлкен ресторан ашайын деп жатыр. Сол жерге үлкен осы қабырғаны, колонаны сурет арнайы салу керек. Басында жоқ, мен салмаймын деп айтқан, бірақ жоқ, біз сіздің ойыңызды көріміз келеді, сіз сала аласыз деп айтқан, содан кейін жұмысымды салғанмын. Бұл жерде энергия деп айтса болады, жер, жел, қызғалдақтар, гүлдер сияқты, қазақша ою сияқты интерпретацияланған осы жөнінде. Растения сияқты. Осыны әрінде барам, маусым айында экспо, осы ресторанға көрем деп айттым. Өзім келем, көрем деп қалай салған осы кішкентай суретті суретшілер үлкен колонаға салатын болады. Сонымен тағы да бір күзінде халықаралық сән апталығы өтеді. Соған қатысу, соған енді топтаманы жастай бастаймын, дайындап жатырмын. Сол жерде қатысамын, келіңіздер, көріңіздер. Жағымды қасиеттерім мейірімділік шығар. Мені тәрбиеледі, сол мейірімді болуға, өте ашық адаммын.
айрықшын шындықты айтам, өтірге алдамауға, айтпауға тұрсам, мейірімді болам. Достарыма, жақын адамдарыма, бірақ мен достасып кету соншалықты оңай емес деп айталам. Екінші ол еңбекқорлық. Осы қазіргі менің жұмысым, осы менің еңбекқорлығымның нәтижесі деп айталам. Әрқашан сонымен қатар ізденіс үстіндемін. Нәрселерді, заттарды, осы жаңа үлгілерді жасау үшін әрдайым ізденіс керек. Сондықтан әрдайым ізденістем, кітап оқиым, сол киноларды барам, қарайым, журналдарды оқиым. Содан кейін төртінші ол еш нәрседен қорықпаймын. Енді еш нәрседен қорықпаймын деп толықтай айта алмаймын, бірақ осы іс барысында, еңбек барысында кішігірім осындай қиыншылықтардан қорықпаймын, өзгерістерден қорықпаймын. Стилім онша да мүмкін, кейбір киімдерім мүмкін басқалар түсінбеуі мүмкін. Одан қорықпаймын. Егер де маған ұнаса, сол ұнаған затты мен әрқашан да жасаймын. Оның біреудің көңіліне солай қарағаным болған емес, осы киім жағынан, осы жұмысым жағынан не ұнайды, соны әрқашан да жасаймын. Соңғысы шыдамдылық шығар. Әрдайым әр нәрседе шыдамдылығымды көрсетем. Ол клиент болсын, бір өмірдік қиыншылықтар болсын. Соншалықты қиыншылық деп айтамын, бірақ кейбір кезде болады, осындай жағымсыз заттар болып жатқанда болып қалу мүмкін де, сондықтан шыдамдылық көрсетуге тырысамын. Бірақ кейде шыдамсыз болып кетем. Мүмкін жұмыс барысында коллекцияны топтаманы тіккенде тезірек тіксін деймін. Сапалы түрде және уақыты аз кету керек тігілетін нәрсеге. Жағымсыз қасиеттерім ол қызғаншақ шығармын. Енді ол махаббат тұрғысынан, иә. Жігітім болса, оны тек қатты қызғанатын шығармын. Бірақ оны көрсетпеймін ешқашан. Қызғаныш мүмкін жұмыс жағынан да болар, бірақ енді соншалық қызғанышты мен ол мысалға басқа бір жақсы күшті дизайнерлер шығып жатса, оған бір әр адамда қызғаныш туады. Бірақ ол жаман қызғаныш деп айтамаймын, ол жақсы жағынан. Сен одан талпынасың, сенде талпыныс туады. Сен одан да жақсырақ болуың керек. Одан да жақсы, күшті, сәнді топтаманы шығаруың керексің. Сондықтан сол жағынан қызғаншақтық ол әр адамға керек нәрсе деп ойлаймын. Сол кезде ғана бәсекелестік туады осы әр салада. Екіншіден ол жай басар шығармын. Кейде тез жұмыс істеп кетемін, кейде өте баяу жұмыс істеймін. Баяу ойланамын, өзімнің дүнием сондай да. Жаймын, солай көп ойланамын, бір затты таңдау барысында осы қандай айналайын деп тұрам. Мамаға звондай, мама қандай айналайын, досыма сурет жіберем, қандай айналайын деп. Топтама жасау барысында да эскиз, клиенттер келеді, эскиздер айтады, ертең дайын болады, өрі жоқ. Бір 3-4 күн маған ойлану керек, осы көп отырып, бірнеше күн кетеді сол ойланғаныма. Кейде мамам сол ұрсады, неге сен тез жасамайсың, ана документтерді тез тапсыру керек, сен ана тез жіберуің керек, басқа қалаларға күтіп жатыр ғой сенің клиенттерің деп сол кездерім болады, бірақ оны жеңуге тырысамын. Әрдайым тезірек барлығы орнымен болсын деп. Үшінші ұмытшақ шығамын. Енді соншалықты ұмытшақ емесім, бірақ кейде болады ең маңызды нәрсені ұмытып кетемін. Маңызды емес нәрселерін бәрін жасап тастаймын да, ең маңызды, ой, кеш келгенде соңында, ой, мен ұмытып кеттім, қатесе жасап тастаймын деп сондай сәттер көп болады. Оны да енді жібермеуге тырысамын. Сондай қателіктерді. Қалғанда енді соншалықты жаман қасиеттерім жоқ шығар. Білмеймін, өзім онша оны байқамаймын. Мен сондай адам, жүрегіме әр нәрсені кейде тым жақын қабылдаймын. Ауыр сөз болсын, тіпті комментарий болсын, иә, Инстаграмда. Сон көп ойланып жүрем, сондаймын ба, не мынаны өзгерту керек деп. Кейде бірақ оны тез ұмытып кетемін, бірақ сонда да оны көрсетпегенмен мен жүрекке жақын қабылдаймын.
достық жағынан да маған өте киелі зат, менің көңілімді қалдырған адамдар. Енді көп емес, бірақ болды. Ашық, сонда мейірімді, әлігімді солай пайдаланған болады. Осы, мен дизайнер болғаннан кейін өзімен белгілі бір статусым бар, әйгілімін деп айтсам болады. Соны көбінесе достық ретінде көрген сол адамдар менен жақын болып, сол үшін сондай адамдар болған мені пайдаланып, мен себебі достықтықында мен киімдерді бере-берем, скидкамен, солай таныстырам басқа адамдармен. Сондай болды қазірде. Кішкене жабық бола бастам, қазір адамдарды айыра бастам. Бір-екі сағат көлемінде әңгімелескеннен кейін адамның қандай екенін білесін. Жалпы осы дизайнерлік мамандығым, осы дизайнерлік жолым басталғаннан кейін достарым көбейді әрине. Өзім саламда жүрген достарым, фотографтар. Тігін, пішім, стильдер мен сән әлемі жайлы білу, сурет салу, көркемдік талғам және еңбекқорлық. Бұл дизайнер маманның бойынан табылатын қасиеттердің жартысы ғана. Сәнді киімдер тігіп, көптің көңілінен шығып жүрген Бибота Бақытжан бүгінгі бақытты сәтіне шүкіршілік етеді. Оның ендігі арманы әлемдік сән көрсетілімдеріне қатысып, қазақ халқының абыройын асқақтату және өмірлік серігін кездестіріп, бақытты ана атану. Ең басты қадамдары олар енді өзінің жарқын болашағына деген қадамның бастамасы. Ол әрінде оқу керек міндетті түрде. Жаман қылықтардан, жаман нәрседен қашық болу керек. Бес нәрседен біріншіден қашық болу керек. Және де жолынан таймау керек. Өзінің болашағына деген, өзінің арманына деген болашақтан ешқашан бастыртпау керек. Өзінің армандағы болашақтан.